Қазақстан Республикасының бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігінің облыс бойынша департаментінің басшысы Жандос Әзімов брифинг өткізді. Бәсекелестікті қорғау саласындағы заңнамасын бұзушылардың алдын алу мақсатында 12 тергеп-тексеру тағайындалып, оның 10-ы аяқталып және 16 хабарлама 15 нұсқама енгізіліпті. Қалалық соттың қаулысымен ауыл берекеге 4.289.985 теңге мөлшерінде айыппұл салынып, 1.448 теңге мөлшерінде монополиялық кірісі тәркіленіпті. Жұмыстың қорытындылары туралы әріптесім Жансая Дүйсенқұл тарқатсын. Жүргізілген тергеп тексерулер бойынша атқарылған жұмыстарды айтып өтер болсақ, мәселен Тарасқан зауытына қатысты құмшекерді бастапқы өткізу кезінде әртүрлі бағаларды қолдану арқылы жалпы сомасы 285.192.000 теңге көлемінде кіріс алғандығы анықталған екен. Үстем жағдайды теріс пайдалану бойынша тауарды өткізу кезінде әртүрлі бағаларды қолдану бөлігінде Жамбыл цемент өндірістік компаниясы және Тарасқан зауыты жауапкершілігі серіктестіктеріне қатысты екі тергеп тексеру жүргізілген. Тарасқан зауытына қатысты әкімшілік іс қозғалып, бағаны әртүрлі қолданған арқылы жалпы сомасы 285.192.000 теңге көлемінде кіріс алғаны анықталды. Айыппұл толығымен төленіп, әкімшілік іс қозғалып, тергеу департаментіне жолданған болатын. Айта кетелік, Қазфосфатқа да қатысты материалдар бар. Ол сотқа дейінгі тергеу жүргізу үшін Қазақстан Республикасының қаржы мониторинг агенттігінің тесті аумақтық экономикалық тергеу департаментіне жолданыпты. Енді Қазфосфат жайлы менде сіздерге өткен брифингте айтып кеткен болатын. Қысқаша айтатын болсақ, бұл мекемеге де қатысты әкімшілік іс қозғалып, жалпы сомасы 697.950.346 теңгені құрайтын айыппұл салынып, бүгінгі таңда толығымен аталған айыппұл толығымен өтелген болатын. Жандос Әзімов мемлекет басшысы жариялаған халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасын іске асыру мақсатында департамент жанынан кедергілерді жою жөніндегі өңірлік кеңестің құрылғанын да атап өтті. Жансая Дүйсенқұл, Азат Байтемір, Айқын ақпарат.